Биыл Абай Құнанбайұлының туғанына 175 жыл толады. Халқымыздың ұлы перзентінің мерейтойын лайықты атап өту үшін арнайы құрылған комиссия дайындық жұмыстарын бастап кетті. Мемлекет көлемінде және халықаралық деңгейде ауқымды іс-шаралар ұйымдастыру жоспарланып отыр. Қазбукс бағдарламасы да бұл айтулы шарадан қалыс қалмай, ұлық ақын шығармаларының екі томдық толық академиялық жинағын оқырман қауымға жақынырақ таныстырып, қайта зерделеуді жөн санады. Армысыздар, эфирде Қазбукс бағдарламасы. Абай Құнанбаев шығармашылығының толық жинағы екі томнан тұрады. Кітаптың бірінші томына ақынның 1855 жылдан 1896 жылға дейінгі өлеңдер мен аудармалары енгізілді. Жинақтың екінші томына ақынның 1896 жылдан кейінгі өлеңдер мен аудармалары және поэмалары қара сөздер енген. Жинақ 1995 жылы жазушы баспасынан жарық көрді. Абай шығармаларының бұл екі томдығына кезінде абайтану ғылымының елеулі табысы болған. 1957 жылы Мұхтар Әуезовтің басшылығымен және тікелей қатысуымен шыққан жинақ негіз болды. Еңбекте ақын өлеңдермен шығармалары жылдарға жіктеліп берілген. Жаңа екі томдық толық академиялық жинақты дайындап құрастырған Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының Абай шығармашылығын арнайы зерттейтін бөлімі. Шығармашылық топ ақынның барлық туындыларының мәтіндерін осыған дейін шыққан бұрынғы жинақтармен және жазба дерек көзі ретінде саналып жүрген белгілі қолжазбалармен қайтадан салыстыра зерттеулер жүргізді. Шығармаларға түсініктер де тың деректермен толықтырылып, кей тұстарда қайтадан жазылды. Жалпы қазақ әдебиетінде ең көп жарыққа шыққан шығармалар ол Абай шығармалар. Соның ішінде ең бірінші жарыққа шыққан ол 1909 жылы Абай дүниеден өткеннен кейін 5 жылдан кейін Санкт-Петербургтан жарыққа шықты. Одан кейін 22 жылы Ташкенттен шықты. Одан кейін 24 жылы шықты. 33 жылы толық жинағы шықты Абайдың Қызылордадан. Одан кейін Абайдың өлеңдері жиі-жиі шығып отырды. Екі томдық толық жинағы 95 жылы Абайдың 150 жылдық мерейтойы кезінде Алматы жазушы баспасынан жарық көрген болатын. Абай өлең жазуды 10 жасында бастаған. Ақындық қуатын танытқан шығармасы Қансонарда 1882 жылы жазылыпты. Алайда жасы 40-қа келгеннен кейін ғана көркем әдебиетке шындап ықылас қойып, көзқарасы қалыптасып, сөз өнерінің халық санасына тегізер ықпалын түсінеді. Ақынның шығармалары үш жүйемен өрбиді. Бірі өз жанынан шығарған төл өлеңдері, екіншісі ғақлия деп аталатын прозасы немесе Абайдың қара сөздері, үшіншісі өзге тілдерден әсіресе орысшадан аударған өлеңдері. Бүгін біз айтып отырған Абай шығармаларының бұл екі томдық академиялық толық жинағы осындай ретпен берілген. Абай өлеңдері түгел дерлік лирикадан құралады. Поэма жанрына көп бой ұрмағаны байқалады. Қысқа өлеңдерінде табиғат бейнесін, адамдар портретін жасауға, ішкі сыртқа қылық қасиеттерін, мінез бітімдерін айқын суреттермен көрсетуге өте шебер. Қай өлеңінен де қазақ жерінің, қазақтың ұлттық сипатының ерекшеліктері көрініп тұрады. Сондай-ақ шығыстың екі хикаясын, Масғұт және Ескендір деген атпен өлеңге айналдырады. Ал Абайдың көркемдік, әлеуметтік гуманистік және дінге деген көзқарастары терең білінген еңбегі қара сөздері. Абайдың бірінші қара сөзінде айтады ғой, мен елді басқарғым келді, бала да баққым келді, ғылыммен де айналысқым келді, бірақ соның барлығының ешқандай енді ел үшін ешқандай негізсіз болғандықтан дейді, мен одан да өзімнің сол салада жүріп жиған тергенімді жазып ұсынып кетейін. Қажет болса біреу алар, қажет емес болса өз сөзім өзімдікі дейді. Көп жасағаннан сұрама, көп көргеннен сұра дейді ғой. Абайдың өзінің басынан өткен дүниесінің барлығын елге үлгі өнеге қып жазып кетті. Әсіресе қара сөз бүкіл шығармашылығының түйіні. Ол ұлы ақынның сөз өнеріндегі көркемді қуатын, философиядағы даналық дүниетанымын даралап көрсететін классикалық стилде жазылған прозалық шығармасы. Жалпы саны 45 бөлек шығармадан тұратын қара сөздердің тақырыбы да әр алуан. Оның 6-7 үлгісі қысқа болса, қайсы біреуі мазмұн, тақырып жағынан өзгешелеу, ауқымды болып келеді. Абай өзінің қара сөздерінде шығарманың ажарына ғана назар аударып қоймай, оның тереңдігіне, логикалық мәніне зер салған. Оның өлеңдері мен қара сөздерінде ұлт болмысы, бітімі, тұрмысы, тіршілігі, дүние танымы, мінезі, жаны, діні, ділі, тілі, рухани көрініс тапты.
Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың күні кеше «Егемен Қазақстан» газетінде жарияланған «Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан» мақаласы биылғы ақын мерейтойының шымылдығын ашып берді десек қателеспейтін шығармыз. Онда мемлекет басшысы бірқатар маңызды мәселені қозғады. Ең негізгісі, 21-ші ғасырдағы Қазақстан Абай тағылымынан қандай өнеге, ақын мұрасынан қандай ғибрат алу керектігіне назар аудартады. Қазақтың ой-санасына, болмысына ықпал жасаған Абай әлемін қайта зерделеуді ұсынады. Абай сөзі ұрпақтың бағыт алатын темір қазығына айналуы қажет деген президент өз мақаласында ақын мұрасының дәл қазіргі рухани жаңғырумен қаншалықты үндесі екендігін айтады. Елдің үнемі алға жылжуына, өсіп өркендеуіне шын ниетімен тілеулес болған, осы идеяны барынша дәріптеген Абайдың ғылым-білімге шақыруы бүгінде өте өзекті. Абай қазақтың әр баласын ұлтжанды азамат етіп тәрбиелеуге шақырды. Абай есімін ұлықтауға, құрметтеуге, дәріптеуге аса мән беріп, айрықша назар аударған президент мақаласы зиялы қауым өкілдерінің оң бағасын алуда. Бұл мақаланың мазмұны бір өзіндік жылылығы мен Абайды президенттің өте терең тануы және сол Абайды қазіргі 21-ші ғасырға Абайды пайдаланудың, қолданудың жолын көрсетіп берді деп ойлаймын. Мысал үшін ағылшынды Шекспирсіз елестете алмаймыз, Қытайды Конфуцийсіз. Сол сияқты, сол деңгейге Абай тіптім жететін тұлға екенін президент әрбір сөзінде, әрбір ойымен дәлелдеп отырды. Абай өз халқын көштен қалмауға, басқаларға теңесуге шақырған еді. Ақынның бұл аманатын орындап келеміз. Бірлігі жарасқан ел бол деп еді. Ел болдық. Бүгінде әлемдегі дамыған 50 елдің қатарына қосылдық. Енді озық 30-дықтан орын алуға ұмтылып жатырмыз. Біздің міндетіміз осы ілгері көшке ілесіп қана қоймай, алдыңғы қатардан орын алу, дейді Қасым Жомарт Кемелұлы. Бұл істе тағы да Абай алға тартқан міндеттер, Абай қойған талаптар көмекке келеді. Биыл Абайдың 175 жылдығына орай халықаралық, республикалық және аймақтық деңгейде 500-ден астам іс-шара ұйымдастырылады. Соның ішінде ұлы ақын шығармаларының 10 тілге аударылып, басып шығарылуы. Атап айтқанда, Абай еңбектері ағылшын, араб, жапон, испан, итальян, қытай, неміс, орыс, түрік, француз тілдеріне тәржімаланады. Бұл өз кезегінде Қазбокс бағдарламасының кітап сүйер көрермендері үшін ақ жолтай жаңалық болмақ. Абайда қалай дәріптесек те жарасады. Оның ғибратты ғұмыры мен шынайы шығармашылығы қазақ халқына ғана емес, жаһан жұртына да үлгі-өнеге. Абайдың адам мен қоғам, білім мен ғылым, дін мен дәстүр, табиғатпен қоршаған орта, мемлекет пен билік, тіл мен қарым-қатынас туралы айтқан ой-тұжырымдары ғасырлар өтсе де маңызын жоғалтпайды. Өйткені ақынның мұрасы бүкіл адамзат баласының рухани азығы. Мен өзім ұстаз ретінде шәкірттеріме Абай өлеңдерін, Абай қара сөздерін аудартам. Қытай тіліне, Корея, Жапон, ағылшын тілдеріне студенттер аударады. Ол мүмкін керемет аударма болмас, бірақ баланың ынтасы. Бала екінші тіл арқылы Абайды тағы басқаша таниды. Ал мүмкін әлемде дәл сол арқылы Абай әлемге танылуы мүмкін. Тоқаев айтқандай, Абай біздің брендіміз болу керек. Біз ұлттық сананы жаңғыртамыз және бәсекеге қабілетті ұлт қалыптастырамыз десек, Абайдың шығармаларын мұқият оқуымыз керек. Оның қоғамдағы түрлі үрдістерге қатысты көз қарасы бүгінгі Қазақстан үшін аса пайдалы. Әр қазақтың төрінде домбыра тұрсын деген ұғым қалыптасқанын бәріміз жақсы білеміз. Сол сияқты әр шаңырақта Абайдың кітабы мен Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романы тұру керек деп санаймын. Келер ұрпақ Абайдың сара жолын жалғауға тиіс. Бұл ұлы ақын арманының орындалуы. Сондықтан біз Абайдың ойынан да, тойынан да тағылым алуға тиіспіз, дейді президент. Біз Абайды терең тануға баса мән бергеніміз жөн. Өйткені Абайды тану, адамның өзін-өзі тануы, адамның өзін-өзі тануы және үнемі дамып отыруы, ғылымға, білімге басымдық беруі, кемелдіктің көрінісі. Интеллектуалды ұлт дегеніміз де осы. Осыған орай, Абай сөзі ұрпақтың бағыт алатын темір қазығына айналуы қажет.
Абайды қалай мақтасақ та, қалай мақтансақ та, соған лайық қайраткер. Ұлттық сананы сақтау және оны заман талабына бейімдеуде Абай мұрасының тегізер пайдасы зор. Ол қазақтың әр баласын ұлтжанды азамат етіп тәрбиелеуге шақырды. Оның мұрасы парасатты патриотизмнің мектебі, елдікті қадірлеудің негізі. Ұлы ақынның шығармалары бүгінде өзектілігін жоғалтқан жоқ. Сондықтан азаматтарымыздың көзі ашық болсын десек, Абайды оқудан, ақын өлеңін жаттаудан жалықпаған жөн. Бүгінгі айтпағымыз осы. Амандықта болыңыздар.